Тұғыры биік тәуелсіздіктің 31 жылдығына облыстық полиция департаментінің қызметкерлері арасында спорттық жарыс түрлерінен спартакиада өтті. Сайысқа департаменттің басқарма бөлімдерінен құралған командалар өзара бақ сынасты. Толығырақ бейнематериалда. Дәстүрге айналған додада қалалық аудандық полиция бөлімдерінен жалпы саны 100-ге жуық сала мамандар қатысты. Сайыстың мақсаты үнемі қызмет бабымен физикалық қимыл қозғалыста жүретін тәртіп сақшыларын одан әрмен шыңдап, командалық бірлікке әріптестік қолдауға ықпал ету. Мына еліміздің тәуелсіздігіне орай департамент полицияның құрылымдарының арасында осындай спорт шарасын өткізіп жатырмыз. Және сол осы спорт шараға мына жылдың үздік мамандарын анықтап марапаттап жатырмыз. Сондай-ақ полиция департаментінің қылмыстық қудалау органдарының үздік қызметкерлері жыл қорытындысы бойынша атқарылған нәтижелі қызметтеріне орай марапатталды. Полиция бөлімдерінің үздік тергеуші, анықтаушы және криминалистері адал еңбегі, қызметтік міндетін орындаудағы кәсібилігі үшін арнайы марапатқа ие болды. Үздіктер сабынан көрінген тәртіп сақшыларының ата-аналарына полиция департаментінің бастығы, полиция полковнигі Нұрхат Оразбаевтың атынан алғыс хат пен естелік сыйлықтар табысталды. Сондай-ақ шарада полиция қызметкерлеріне көмек көрсеткен қала тұрғындарының ерен еңбегін жоғары бағаланып, сыйлықтар мен марапаттар табысталды. Қазіргі таңда осы 11 команда қатысып жатыр. Сол спорттық шараға және сол спорттық шарада биыл бірінші рет департамент барысы деген күрес жағынан спорт шарасын өткізіп жатырмыз. Жарыс қатысушылары арқан тарту, кіртасын көтеру, волейбол және футбол сынды спорт түрлерінен сынға түсті. Сайыс қорытындысы бойынша қалалық тергеу бөлімі бірінші орын, аудандық тергеу бөлімшесі екінші орын, тергеу және анықтау басқармасы жүлделі үшінші орынды қанжығасына байлады. Нұрайым Махонова, жаңалық қызметі.